Abroy degende adamga kerek eken go. Dünyadan burun adamga birinci abroy kerek eken. Ne üçün dese adamlarga sonça dünyanın ne kereği var? Abroy bolmasa deydi go. Sol abroy üçün adamlar jaa meşit salıp jatat, sadaka berip jatat, kökpar berip jatat. Sol sıyakta ol abroydu dünya emes. Ol kökpar emes, ol meşit emes, ol abroydu. Ol abroydu Allah berse hayırlı da. Ol abroydu Allah berse hayırlı bolat. Енді бізде енді өзімізге келеміз енді. Қазір бұл жерде өзімізге түсеміз. Енді біз туралы әңгіме болады. Қағбан алдына келдік, біз туралы. Енді біз туралы әңгіме болады. Бұл жерде енді шарт қандай шарт? Бұл жердегі шарт енді тәубе деген шарт бар. Тәубе деген нәрсе жатыр астында. Енді оған былай мысал келтірейік. Хасан Басри деген ғалым болады. Сол кісінің алдына бір адам келет, айтады: "Ұстаз, келіншегіммен пәленше жыл болды отандасқаныма, бірақ ұрпағы жоқ." Бізде көп көп вопрос. Ертең қазылар барған кезде айтайын ба? Барып келгеннен кейін. Ана қызыл картошка іздеп жүреді ғой жаңа. Ана тумайтындар, туғызатын бар екен ғой деп ше жаңа. Соны алдырып беші, ана оны аласамаппын деп. Бізде көп қой. Тудыра алмай жүрген болмаса туғыза алмай жүрген. Көтер алмай жүрген, көтерте алмай жүргендер. Бәрінде болып жатқансына. Алдына кеп тұр, сұрап тұр, не істейін дейді ғой. Сөйтсе Хасан Басыр айтады, тәубе ет, Алладан кешірім сұра дейді. Екінші кісі келді. Біздің жалпақ тілмен айтқан кезде сұрап жатыр. Менің жұмысым болмай жатыр. Дүниемде береке жоқ. Дүниеде береке жоқ. Одан кейін тендер ұтып алдым біздің тілмен айтқан. Жүрмей жатыр. Жұмыс жүрмейді. 200 теңге айлық аламын, оны 250 мың кредит төлеймін біздің тілмен айтқанымыз. Береке жоқ, кетіп атыр. Не істейін дейді. Хасан Басри айтады, тәубе ет, Алладан кешірім сұра дейді. Үшінші кісі келді, мен жылда егінім шықпай қалып атыр дейді. Не істейін дейді. Хасан Басри айтады, Алладан кешірім сұра, тәубе ет дейді. Сөйтсе қасында отқан шәкірттер айтады дейді, ұстаз, үшеуі үш түрлі сұрақпен келді, бірақ үшеуіне бір жауап бердіңіз ғой. Астында жатқан нәрсе не десе, Хасан Басри айтады, мен бұны ойдан құраған жоқпын дейді. Раббымыз былай айтты дейді Құранда. Жалпақ тілмен түсіндіріп. Сендердің бастарыңа келіп жатқан депрессия, стресс, уайым, қайғы, жаңа астында жатқан нәрсе. Сіздердің жаңында жүректе тыныштық жоқ. Денсаулық, бүкіл нәрсе мынандай нәрсе ғой. Тағы да осы жерден былай түсіндіріп беріш. Бір адамдар болады екен да, бір адамдар. Бес баласы болады ғой бір адам. Ол адам аузына шығып кетеді. Сонша кәсіп бар ол адамда. Сонша дүние бар. Мысалға бір қалада 20 помещенесі болсын, мысалға. Бес баласын біреуі не істейді? Бес баласын біреуі ұйқысын ұрлайтын бір шаруамен араласады, айналысады. Ол лудомания болуы мүмкін, жаңа азарт болуы мүмкін. Ол жаңағындай алқаш болуы мүмкін, наркоман болуы мүмкін. Ол не үшін десе, ол адам аузына шығып кетті дейді ғой. Ақшамен любой нәрсені шешемін деп айтты дейді. Алла тағала ақшамен шеше алмайтын көрсетіп қойды дейді оған. Ал ол сол сөзіне тәубе ететін болса, ана баласы орнына түседі дейді. Алланың уәдесі. Түсінікті болды ғой. Біраз вопростар шешіледі негізі осы жерде. Сәл отырсаңыздар біраз вопростар шешіп аласыздар. Бұл Раббымыздың сөзін жеткізумен шешілетін нәрсе да. Адам қашан аузынан шығады бір нәрсе. Алла тағала сол нәрсемен сынақ қоя деген ғой адамды. Любой нәрсені ақшамен шешемін дейсіз ғой. Ақшамен шеше алмайтыныңызды көрсетіп қояды саған. Сізге. Болды ғой сонымен тоқтайсыз ғой. Ұйқыңызды ұрлайды. Денсаулығыңызды ұрлайды. Міне астында жатқан нәрсе. Ал Раббымыз айтады осының астында жатқан нәрсе. Раббымыз айтады. Бұл жерде мынандай нәрсе. Біреудің ағасы болмаса інісі, біреудің баласы болмаса бауыры, болмаса досы. Бір адам қырып кетті ғой жаңағындай нәрсе. Ішу, шегу, азарт ойнау. Ал сол адамның қасында кім қиналып жатыр? Ағасы ма, досы ма, бауыры ма, анасы ма, әкесі ма? Кім қиналып жатыр? Жоқ, енді біреулерде анасы, кейбір аналар қиналмайды, әке қиналады. Кейбір ата ана да қиналмайды, қасында бауыры қиналады. Болмаса қасында жары, жан жары қиналады. Сол адам кірген кезінде кім қиналып жатыр?
Anası mı, akesi mi, li bağır mı, dost mu, li jar mı? Kim kıynalıp jatır? Sol adam tövbe etu kerek degen narse jatır astında. Anası kıynalıp jatır mı? Anasının problemi var. Akesi men özün jan jarının razılığın almagan, karşı loppa lop kep kala beret. Alına çıka beret degen narse. Sol katelegin turalap jer, tövbe ететин bolsa, ana ornuna tüsöt деп тур. Жалпы астын ашып берип атым сиздерге жаңа аяттын. Каз тәубеге келе атырып қапа, сәл қалды ғой. Иә, сәл қалды өз. Көрдіңіз ғой, жалпы түсінікті болды ғой. Міне, осы сияқты нәрселер апалар, көкелер Раббымыз айтып атыр. Сендердің бастарыңа келіп жатқан депрессия, стресс, проблема, ұйқыларың ұрлануы, жүректеріңде тыныштық болмауы, нау рахатты өмірде басқа бір нәрседен іздеулерің, барлығы сендердің екі қолдарыңмен жасаған күнәлерің себепті, ал Алла Тағала мейірімді, ол өте кешірімді, сендер тәубе етіп, Раббым кешір мені деп айтатын болсаңдар, Алла Тағала сендерге не істейді дейді? Проблемаларын шешіп береді, депрессияларын алып тастайды, бала шағаларын сендерге бойсынатын қылып қояды, және өмірлеріңе береке беріп қояды деп тұр. Қайталамау, өкіну. Үшінші шарт. Бұл керек бұл. Әр қайсымызға керек нәрсе. Көрдіңіз ба? Тәубе шартын білмедік қой біз. Қанша адам отырдық мына жерде? 70 адам отырдық дейікші. 70 адам білмей тұрып тәубе шартын. Жоқ, қараңыз міне. Жаңа не дедіңіздер? Қайталамау, өкіну. Үшінші шарт айтып берді. 70 адам отыр. Значит, 70 осы жерде барлығымыздың басымызда проблема бар деген сөз. Неге? Себебі біз бұның шарттарын білмей тұрдық. Бірінші, күнәні тәрк ету. Қараңыз, былай түсіндірейін сіздерге. Мысалға, мынау бокал тесік. Дұрыс па? Мына бокал тесік. Сіз бұған су құясыз, не істейді? Ағып кетеді. Бірақ сізге бұған су құйылу керексіз, құйу керексіз бұған суды. Не істейсіз бірінші? Амалдап. Жоқ, не істейсіз? Жамайсыз қой. Жамайсыз қой мынаны, дұрыс па? Бірақ сізге құйу керек мынаны. Бұл сіз бұны жамамай құя беретін болсаңыз, бұл аға береді. Бірінші не істейсіз? Бірінші жамайсыз бұны. Сосын кейін барып не істейсіз? Су құясыз. Көрдіңіз ба? Тәубе осы нәрсе. Бірінші жүрек мынау. Бірінші тәрк етесіз. Болды. Қараңыз, тәрк етесіз бірінші. Раббым. Мына жерде тұрсыз қой. Раббым. Болды. Сенің разылығың үшін 45 жыл шеккен темекімді тастаймын. Бірінші тастайсыз. Мысалға, ер кісілерді. Әйел кісілерді өз біледі, әркім өзінің несі бар, күнәсі. Бірінші тәубе осыда. Бірінші тәрк етесіз. Раббым деген әңгіме шығады. Бұл тастайсыз сол жерден. Бітті ғой. Раббым деп сұрадық қой. Бірінші тастайсыз күнәні. Одан кейін барып не істейсіз оны? Қайталамайсыз. Тәубенің шарты. Қайталамайсыз. Сосын одан кейінгі шарт өкінесіз қой. Соны істеген өкіну. Түсінікті болды ғой. Міне осы жерде осы нәрсе керек қой біздерге. Ал егер бұл жерге көп мен өзім мысал ретінде айтам. Екі нәрсе мысал келтіремін. Екі ақ адам барады бұл жерге. Басқа адам бармайды. Екі ақ адам барады. Біріншісі, проблемасын шешу үшін, проблемасын шешетін адамдар. Екіншісі, проблема арқалап қайтатын адамдар. Оның астына былай түсейін ба? Мына жерде жаңа айтқанымызда бір кем дүние, әркімде әртүрлі сынақ қой. Мысалға, біреудің 5 қызы бар, 2 қызы қайтып кетіп қалған. Болмаса 5 баласы бар, 2 келін кетіп қалған. Тұрмай қалған мысалға. Проблема бұлда. Проблема ғой біздер үшін. Проблеманы шешу деген осы ғой. Бірінші барған адам проблема шешті осы жерде. Тәубе етті ғой, Раббыңнан сұрадым. Раббым деген нәрсе жатыр ғой астында. Сұрадым. Шешілді проблема. Елге келсең, анау кетіп қала беретін келін үйде отыр ғой. Кетпейді вообще. Не істейін жаңағы жүгіріп жүр. Ал сіз бұл жерге барған тәубе етпедіңіз, просто жүрдіңіз жаңа тәубе деген нәрсені түсінбедіңіз, шарттарын түсінбедіңіз. Просто жаңа проблеманың үстіне проблема, ол жерге бардыңыз, анан әңгіме қылдыңыз. Ана мен сәсетім бар еді, пәленше. Жаңа ана мен пәленше деген палшаным бар еді, досым бар еді, кетті әңгіме. Біреу туралы ғайбат кетіп жатыр. Жаңа тәубе деген нәрсе қалмады астына. Біз уақытында жаңа кетеді ғой бізде. Біз уақытында ішкен кезде деген әңгімені айтатын кісілер бар. Мысалы, тәубе ол айтылмау керек ол. Біз уақытына ішкен кезде 5 шиша арақ ішетін дейтін адамдар бар мысалы айтып жіберетін. Кетті ғой.
Al ol adam probleman üstüne problema kosup kep tur koy. Ketti go ano egeu ketti ma qasına ano qagandar ano urubun jürgendör de ketip qala beretin bolup qalat da. Tüsüktü boldu go jalpı. Eki adam barat, biri problema şeşetin, biri problema arkalap qaytatın adam. Biz qaysı adamların qatarından bolumuz kerek? Problema şeşip qaytatın adamların qatarından bolumuz kerek go. Bol bükül vapros o şer şeşilip elge kelgen kezde bükül närse ne bolu kerek? Ornuna tüsü kerek. Bär närse küçtü bolu kerek. Ana bir adamlarga tüsündüre almay jüret go, kibir yeneler bolat, kelinlerine tüsündüre almay jüret. Özün şarttarınça kelin degen mınandai bolu kerek dep, ana on istemey koyat da janjaldasıp kalat ekeun aras. Bolmasa kelin degen ana yenesine tüsündüre almay jüret, yene degen mınandai bolu kerek dep, misalga da. Bolmasa kiyu bala kaynatasına degen sıyakt. Al son tüsündüre almay jürgen adam problemas bar adam. Мына жерге барып, жаңа проблеманы шештиңиз го, дуа кылдыңыз го, тәубе еттиңиз го. Сол проблема мына жакта шешилип турады, өзү дайын турады. Алдыңызда этна аэропорттан түшкөн кезде Ахмата мен жаңа Гүлүңүз менен күтүп алат да иншалла. Кагбан алдында сурайтын нерсебиз не? Тәубе. Жаңа башчаңды унутканбатсыздар го, а? Бир сурайтын нерсе Раббимизди таануу, экинчиси пайгамбарыбызды салсам жакшы көрүү, үчүнчүсү атана, төртүнчүсү тәубе. Бешинчиси. Бешинчиси ел мен жер, улт, отан. Дуа кылас. Раббим элимизди аспандан келетин, жерден келетин суу апатынан сактай көр. Элимизге не бер? Элимизге береке бер. Көп Раббим биздин элимизде сондай бир адамдар бар. Ата-анасынын разылыгын алуу деген билмейт, ата-анасын караусуз калдырып жаткан. Мисалга көп мисал келтиремиз. Karttar üyü var. Karttar üyünde 90% kimdir? Kazak'ın anası, Kazak'ın akes. Jetimder üyünde kimdir? 90%. Al, şimdi bulay misal geltirin. Bizler bu otanda, bu yelde kvartirant adamlar sıyaktımız. Ol kalay. Ol bunanday narsa. Bir kvartirant adamlar bolat, üyge bir narsa, bir mebel isteyin dese, isteye almaydı. Ne istedi onu istep? Энергия кетеди, эртең көшө тозат деген сыякты. Ал сиз мен биз бул элде бир 50 жыл, 60 жылдан кийин бирөөгө босатып беретин адамдар кусап жүрмүз. Оган булай мисал келтирет. Жаңагы ишетин, шегетин, жеңил жүзүскө түшөтүн, алхасы бар, наркоманы бар, бүкүл жаман жүрүстөр бар го. Астында жаткан нерсе не десе, түбүндө жаткан нерсе тонкий маселе, внимание го, внимание жетпегенден. Түбүндө жаткан нерсе. Ал жетимдер үйүндө Бизде осы уақытқа дейін, мынау көкелеріміз, апаларымыз білет, бізге осы уақытқа дейін жетімдер үйі болды ма? Апасының қолында, көкесінің қолында, нағашысының қолында өсті дегенмен келдік. Жетімдер үйі болмады. Ал ертең артымызда валына келе жатыр ғой. Жетімдер үйі деген да 15-20 жылдан кейін. Келіп 15-20 жылдан кейін қоғамға араласқан кезде басталады бүкіл проблемалар. Ал ол қоғамда сіз бен біздің ұрпақтарымыз өмір сүреді. Ал адам бізде не дейді? Ұрпағым мен мың жаса дейді. Адам 60 жыл, 70 жыл өмір сүрмейді деген. Адам 700 жыл, 800 жыл болмаса бір ғасыр, екі ғасыр өмір сүреді деген. Немен десе, ұрпағым мен. Ұрпағыңызға дұрыс тәлім тәрбие қалдырып кетсеңіз, артыңыздан сауап барып тұрады. Ал дұрыс емес тәлім тәрбие қалдырып кетсеңіз, әй, бала салам, балам ала сал ананы, еш нәрсе жығмайды. Балам үйде сал мынаны. Аузынан бір ұрмады ма деп, жаңа кейбір әкелер жаңа баласына тәрбие беріп жатады ғой жаңа. Болмайтын нәрсе. Солай беріліп жататын болса, не болады? Артынан күнәсі барып тұрады. Адам ұрпағымен мың жаса деген нәрсенің астына жатқан нәрсені, ұрпағымен мың жаса деген нәрсенің астына жатқан нәрсе осы нәрсе. Біздің сұрайтын нәрсеміз. Енді ел, ұлт, отан деп дұға қылдық қой. Оның астында жатқан нәрсе мына нәрсе ғой. Бір оятайықшы өз өзімізді. Біз оянбасақ, осы жерде оянбасақ, қашан оянамыз? Әр қайсымыздың студент баламыз бар, ініміз бар, қарындасымыз бар. Дұрыс па, осы жерде отқан ешкімде жоқ емес. Бәрінде бар. Оны былай мысал келтірейін. Қазір бір жерге қалада бір кафеге кіреміз. 90% кімдер? Студенттер. Жастар емес, студенттер. Мойға кіреміз кімдер? Студенттер. Дұрыс па? Бір универде 500 бала оқып жатыр. Соның 450 сыртта жүр, диплом оқып жатыр. Бәріміз білеміз. Ақиқат әңгіме ғой. 4 жыл диплом оқиды. 4 жылдан кейін дипломды аламыз. Сөйтеміз да, кейімі 1 миллион береміз, жұмысқа кіреміз. Жұмысқа кіргіземіз болмаса.
Ол ол салан маман емес қой. Ол ол салан маманы емес ол. Ал біздер медицина не жоқ? Бізде медицина жоқ. Жоқ дегенде Ташкентте болмаса Түркияға барып емделеміз. Дұрыс па? Маман жоқ. Ал осы мамандардың шығуына сіз бен біз ғой кінәлі. Үйде бір қызыңыз оқып жатыр ма, 5 бала бар ма, біреуін беру керек. Балам айналайын, міне оқы, мына акушерлікті оқыш. Қаншама бала, қаншама жас аналар баласы дүниеден өтіп кеткеннен соң стрессте, депрессияда жүр, дұрыс емес болсаң қап. Сен осын қызметінде бол, сен осын жүр, ана дайындау керек қой, баланың құлағына құю керек. Ана бір бауырымызды көрдім, жа қарындасын сүйіп оқыт десем, ананы айтып отыр ғой. Акушерлерде мынадан деп отыр ғой ақша. Айына 1,5 2 миллион табасың деп отыр. Жоқ, үйтіп үйретпеу керек. Оған сүйтіп үйіп мойнына құя берсең, ол ертең біреу босандыратын кезде 100 мың теңге сұрап тұрады, болмаса 50 мың теңге сұрап тұрады. Жоқ, оған айту керек. Бұл сенің ұлтың, сенің бауырың. Бұл саны көбею керек. Болды, қазірден бастап не істеу керек? Мені күтіп тастау керек. Оқып жатқан студенттер болсын. Одан біз аямауымыз керек. Көрдіңіз бе? Әр саланың маманын шығару. Бәріміз ауырамыз. Жілікте май кетеді, буыннан күш кетеді. Ауырған кезімізде әр қайсымыз емдейтін кім? Өзіміз ғой. О, айдалаға барып емделгенше 40 мың, 50 мың долларға. Міне тұр қасымызда. Бар нәрсе. Міне сізбен бізде. Сізбен біз не істейміз бұл жерге барған кезде? Елге, ұлтқа, отанға дұға қыламыз. Не үшін деген сұрақ болады ғой астында жатқан. Пайғамбар сосын айтты, адам дүниеден өткеннен кейін артынан үш нәрсе барып тұрады деді. Сол үш нәрсе, мына ұлт тұратын болса, артымыздан үш нәрсе барып тұрады ғой. Сауаптар. Ұмытпайды да. Дұға қалып тұрады. Алла разы болсын деп қабанбайды айтып қоямыз мысалы, әлі күнге дейін қанша ғасыр өтсе де. Алла разы болсын деп абайды айтып қоямыз мысалы. Барып тұр ғой соның бәрі. Сол сияқты бұл ұлттың қияметке дейін тұруы, осы отанның сақталуы, барлығы сіз бен біз үшін не? Сіз бен біз үшін маңызды. Міне, аналарымыз бен әкелерімізден сұрайықшы. 70 жыл бойы көкеу неғып намаз оқымадыңыз деген сұрақ қоятын болсаң, балам айналайын, 10 адамның 9 жауап беретіні. Балам айналайын, дүние деп жүріп қалдық қой, сол бала шаған асыраймын дедім, біреуіне туфли керек болды, біреуіне шалбар керек, біреуіне көлек керек, біреуіне рюкзак керек, оның бәрін бітіріп болғаннан кейін универге түсіру керек, оның түсіріп болғаннан кейін оның дипломын алып беру керек, дипломын алып бергеннен кейін жаңа үйлендіру керек, ол үйленіп болғаннан кейін бесік тойын жасау керек, әйтеуір сол қыбыр жыбыр тіршілік қой, сонымен көзімді ашсам 70-ге кеп қаптым деген әңгіме болып жатады ғой. Дұрыс па? Дүние әйтеуір іздеймін, ананың жаңа бесік тойына 500 мың теңге керек, соны табу керек, соған қызмет істеу керек деген сияқты бәрімізде қыбыр жыбыр. Ал соны сіз бен біз ұрпағымызға, Раббымыздан сұрап алуымыз керек та. Раббым, біздің де ұрпақтарымыз, сен қазынан кейін ғой, біздің де ұрпақтарымызға сондай дүниелеріңнен бер. Олар ертең сол дүниені іздеп кетіп, сенің әмір еткен нәрселеріңнен тиылып қалмасын деп не істейміз? Ұрпақтарымызға дұға қылып сұраймыз иншалла.